Салангани жемчужина рецепті. Әзірлеу үшін бізге қажет. Салангани қаптамасы, 18 дана өнім, жарты килограмм консервленген шампиньон, 75 грамм пияз, 200 грамм шұжық, 2 ас қасық сары май, жарты лимон, 2 банан, саңырауқұлақ сорпасының 2 кубигі, 100 мл зәйтүн майы, 100 грамм қаймақ, 1 бума ақ желкен, 1 ас қасық паприка және дәміне қарай тұз бен бұрыш. Ұсақ текшеленіп туралған пиязды сары майға салып, мөлдір болғанша қуырамыз. Туралған шампиньондарды қосамыз. Лимон шырынын, паприканы және дәміне қарай тұз бен бұрыш қосыңыз. Сонан кейін ұсақтап туралған ақ желкен қосамыз. Барлығын мұқият араластырыңыз. Суығанға дейін қалдырамыз. Енді зәйтүн майына ұсақтап туралған бананды қуырамыз. Ол да суысын. Фарштау алдында макарон орамдарын бір-бірінен жай ғана ажыратып, өнімді тығыз толтыруды жалғастырамыз. Әр өнімді қуырылған бананға орын қалдыруды ұмытпаңыз. Нәтижесінде тығыз толтырылған салма өнімнің биіктігін ұлғайтып, ұстап тұрады. Қуырылған бананды әр өнімге бөліп салыңыз. Есеппен өлшеп, жұқалап туралған шұжықты табаның түбіне орналастырамыз. Сонан соң саланганиді тегінен бір-бірінен тығыз толтырып саламыз. Саңырауқұлақ сорпасын жоғарғы деңгейіне дейін құямыз. Қайнаған сәттен бастап 10 минут бәсең отта қақпағын жауып қайнатамыз. Сонан кейін оттан алып, табаның қақпағын ашпай 2-3 минут бұқтырамыз. Әр өнімнің үстіне 5 грамм қаймақ саламыз. Саланганиді түбінен демей отырып ыдысқа абайлап салыңыз. Тағамды ыстық күйінде балғын көкөністермен және ас көкпен ұсыныңыз. Ас дәмді болсын.